Атақты Майлы Қожа ақынның ұлы Исабек 1928 жылы орыстардан қуғын көріп, біздің үйге келіп тығылып жатыпты. Күндіз тоғайға барып, дария бойында жар жағаны паналап, кеш батқанда біздің үйге келіп, жылы төсекте бір мауқым басып, таң ата ел оянбай кешке дейінгі ас-ауқатын өлместің күніне өлшіп алып, қайта тоғайға бет алады екен. Бір күні кешкісін үйге келсе, үйіміздің төрінде жергілікті жердің бақылаушысы болып істейтін Исабектің милиция досы отыр екен. Өзін іздеп келген іші сезген ақынның ұлы бір тілім қағазға екі қатар сөз жазып, қазір сыртта атымды арқандап келем депті де, тоғайға қарай қайта іс суытыпты. Сондағы екі ауыз досына жазылған сөзі: «Шұқанға тор жүгіргенге тұзақ, Құдай жазса кезігер бәле сағанда» деген сөз. Досына сәлемдесіп үлгермеген жаңағы милиция кісі Исабектің екі қатар сөзінің астына «Заман солай болады деп сен де мен де ойлатпем, қу заманай, маған сені қас дұшпан қылып қойдаттең» деп екі ауыз сөз жазып жөніне кетіпті. Арада жылдар өткенде атамның әкесі соғыста жүріп үлкен әжемізге үйде Майлы Қожаның баласының сол бір қағазында жазылған сөзді балаларға жаттатып, қағазды өртеп жібер деп хат жазыпты. Небір қиын қыстау заманды бастан өткізген бабаларымай, аммен сөйлесіп құсалықта кеткен қаншама сырларай. Екі достың төбесінде қара бұлт болып төнген сол заман емес, бүгінгі бейбіт күн болғанда екі ауыз сөз емес, екі ғасыр жырлайтын дастандар туар ма еді десеңші.